Өткен жыл оңтүстік Қазақстан облысында тұрғын үй жылы деп жарияланып, өңірде алаңы 415 мың шаршы метрден астам жаңа баспана салынды. Бұл алдыңғы жылмен салыстырғанда 100 мың шаршы метрге артық. Ал мереке күндері Сарыағаш ауданында 50 отбасына пәтер кілті табыс етілді. Ұзақ жылдар кезекте тұрған сарыағаштықтар елбасының қолжетімді баспана 2020 бағдарламасына ризашылық білдіріп отыр. Өмірғұл Полатова ұзақ жылдар ауыл шаруашылық саласында еңбек етіпті. Зейнеткерлікке шыққан соң екі қызын ұзатып, үш келін түсірген. Алайда 18 жан аядай екі бөлмелі үйді қыстырылысып тұрып келдік. Міне енді қолжетімді баспана бұйырып, бір ұлым отбасымен бөлек шығып отыр. Қуанышымыз қойнымызға сыймай тұр, дейді еңбегері. 16 немеренің әжесімін, өзім 6 нақал анамын, 7 балам бар, еңбек ерімін. Касим Сотайдаған 18 жыл сапқозда. Аллаға шүкір, міне елбасымызға рахмет. Осы программаны міне былтырдан бері қолға алып, жастарға мінекей жағдай жасап, үй беріп, қол жетінді баспана беріп атыр. Енді тек қана демографияны бізге ұқсап көбейтіп, туып, өсіп өлсін. Осы үйді құдай қаласа құтты болсын осы үйлер өздеріне балдарыма. Бірнеше жылдан бері ең қалған бұрынғы жатақхана ғимараты осылайша 50 отбасының қуанышына айналды. Күрделі жөндеуге жергілікті бюджеттен 143 миллион теңге жұмсалған. Жалпы баспана кезегінде бізде 507 тұрғын ауданда тұр. Соның 50 насы осы жол қамтамасыз етуіміз. Енді келесі жылдан бастап бізде көп қабатты тұрғын үйлердің құрылысы басталады. Жалпы 11 тұрғын үйдің құрылысын біз жүргізуіміз қажет. Соның біріншісін келесі жылы осы бастаймыз деп жоспарлап отырмыз. Біздің облысымызда 2013 жылы тұрғын үй жылы деп жарияланған болатын. Өздеріңізге белгілі, бізде облысымыз бойынша биыл 415 мың шаршы метр тұрғын үй салынған әртүрлі көздерден. Ол жеке тұрғын үй, мемлекет құрылыс және басқа да бағыттар бойынша сондай көлемге біз жеттік. Былтырғы жылмен салыстыратын болсақ 100 мың шаршы метрге жуық артық тұрғын үй салынған болады. Яғни ол өте үлкен жетістік. Өткен жылы 5 мыңға жуық оңтүстік қазақстандық баспанамен қамтылған. Биыл да тұрғын үй құрылысы қарқынын жоғалтпайды. Яғни бірнеше жылдың ішінде бұл түйткіл толығымен тарқайды деген сенімдеміз, дейді жергілікті басшылар. Болат Көкенайұлы, Нұрмахан Мұсатов, оңтүстік Қазақстан облысынан.